Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Жағымды жаңалық: Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайыловтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында биылғы 1 шілдеден бастап қолданысқа енетін жаңа әлеуметтік кодекстің нормаларын іске асыру мәселелері қаралды. Осылайша әлеуметтік қорғау және зейнетақымен қамтамасыз ету саласы бойынша барлық заңнама бір жүйеге келтірілді. Әлеуметтік кодексте күші жойылған 10 заңның негізгі нормалары сақталды. Сонымен қатар бірқатар жаңа ережелер қарастырылған. Олардың барлығы халықтың өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған. 1 шілдеден бастап мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы тағы 14,5%-ға ұлғаяды. Жалпы өсім 23%-ды құрайды. Мүгедектік медициналық мекемелерге міндетті түрде бармай-ақ және растау алмай-ақ проактивті түрде белгіленетін болады. Қорытындыны тәжірибелі дәрігерлерден құралған тәуелсіз сарапшылар береді. Үкімет басшысының сөздері: бұдан бұрын алтын алқа ана даңқы және батыр ана наградалармен марапатталған аналарға төленетін жәрдемақы мөлшері сараланды. Үкімет басшысы жәрдемақыларды арттыруды, олардың уақытылы әрі толық көлемде тағайындалуын қамтамасыз ету қажеттігін айтты. Осылайша елімізде 1 шілдеден бастап мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы өседі деді.